Мәңгілік ел идеясын жүзеге асыруда ұлттық спорттың да маңызы ерекше. Өйткені ұрпақтан ұрпаққа мирас болып келе жатқан ұлттық ойындар қазақы қалпымызды сақтап қалумен бірге еліміздің атын әлемге танытуға да негіз болады. Оңтүстік Қазақстан облысында бас қосқан ұлттық спорт ойындары қауымдастығының өкілдері атбегілер мен шабандоздар осы мәселе төңірегінде кеңесті. Биылғы жыл Қазақ хандығының 550 жылдығы, Қазақстан халқы ассамблеясы жылы, ата заңның 20 жылдығы секілді қазақ даласы үшін дүбірлі мерекелер жылы. Осыған орай қауымдастық ұлттық спорт түрлерінен жер-жерлерде жарыстар өткізуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ ғасырлар қойнауынан тамыр тартқан ұлттық ойындарымыздың шығу тарихын зерттеп-зерделеген этнограф ғалымдар, деректанушылар мен тарихшылардың еңбектерін халық арасында кеңінен насихаттамақшы. Ұлттық спортқа бейімділік, мына қайсарлық осы тек әр қазақтың баласының қанында бар. Тек қана осыны жақсылап оятылу керек. Біздің міндет осыны ояту. Оятқаннан кейін жүйеге қою. Жүйеге қойсақ, ол өзінен өзі дамып кетеді, ертең өзінің ұрпақтан жалғасын табады. Ал мәңгілік ел болу үшін біз ең басы өзіміздің ұлттық дәстүрімізге, тарихи жадымызға тиянақты болуымыз керек. Осы тиянақтылықтың бір шығы осы ұлттық спортта жатыр. Соны білсек болды.